қазір болельщиктер шығады мына жерде тиіспеңіздер кен мырза сияқты қызық емес а айтып көрейін аяғында таласың да күлмейсің ғой зона комфортынан шықпа дейді да керек емес зона комфортынан кеңейті дейді боұл жерде ол сен емес ол сене сөйттім де менің жүрегім қылтата қады қалаға кіргенде дірілдегені ғой тоқтатып қала береді әйеліме айтпаймын қорқып жүрм әйелінен қорып жүрсін ескендерде вообще ят жоқ екен дейсш айттым мен мына көлікпен жүрсең араласпаймын сенмен ойнайсың ғой жестко деньги любят тишину деп шешініп жүріп алып жаңағыдай маған қарадар деген сияқты ғой значит сен не беріне адамсы только идиот не меняет свое мнение дейді да іздеп жатыр халық халқыңызды іздеді қайда болдыңыз түркістанда сол кезде ба иә түркістанда түсрілім кезнде вобщем ескендер мырза болып еді каналымызға подписчик көбейді ғой ну рекордный қараңыз уже почти токсон мңа токсон мыңдан астық құдай буюрса кнопка аламыз ескендер мырза бір екі рет келмесе вообще құдайға жи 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 жіберіп тұрсаңыздаршы ж жи жи жіберіп тұрсын анау ескендер мырзаның айтамын да бәйке действительно ана артынан кер қарай жүрген адам ғо қараса бәрі костюм киіп алған қараңыз әдемі ғой стил қуаныш мырза й үнемі үнемі ерекшеленіп жүреді ғой класка ғо қаыш мыза тоже подписчик қазір болельщиктер шығады мына жерде тиіспеңіздер тиіспеңіздер қалай тиіспейсің ба бәке үнемі ерекшеленіп жүреді ма бұл кісі кетсе де пайдалы келсе де пайдалы екен жалпы ескемырза қош келдіңіз қалай демалып қайттыңыз нормально жақсы күшті зона комфортыңыздан шығып әдемі болып қайдан біліп қойдыңыз бүгінгі тақырып қуаыш мра түріңізген қарап тұрмын ба қазір әдемі болып тұрсыз ғой мә стиль болып сонда иә құрметті көрермендер қуаныш мырза айтып қойды үнемі өйстеді бәке астына жазылып тұр ғой бүгінгі тақырып зона комфорта немесе комфорт зонасы дейді ма қалай шығамыз иә иә содан қалай шығамыз немесе оны кеңейтеміз немесе шығамыз ба деген сұрақ иә не істейміз көбінесе мынау бізде студенттер бізде оқитын оқырмандарымыз көрермендеріміз зона комфортадан шығу керек маған бір жарымда тұрып қалған сияқтымын бір жерде жұмыстан бері уже өзімді ана бір сыртқа шығара алмай жүрмін деген сұрақтар көп қояды да өйткені көп адамдардың ойынша мысалы элементарно өзінің анау қазіргі ортасын анау бір ерекше нәрсе жасаса анау соның өзін зона комфортадан шығу деп ойлайды ма мысалы ше вот қаншалықты осы біз ыы сол зона комфорта жайлы мысалы сіздің элементарно бәріміз енді ауыл жерде өстік мысалы қалаға келудің өзін негізі зона комфорта деп қарауға болаы ма шығу шығуда ескендар мырза сияқты қызық емес емесанекдот айтып көрейін алдында айтып еді ғой бір екі рет күле алмайдың ба хайтяно күлейік деген сияқты ма аяғында табасында күлмейсің ғой құттықтап барып атырп анау анекдот емес не өткенде бір жігіт келіпті қуаныш мырза там зона комфортынан шығайыншы деп едім деп сосын дұрыс енді иә дұрыс шыққан дұрыс қой енді деп сенді енді табысың қанша десем табысы там жүз сексен мың ба екі жүз екен айтамын да бауырым yeah. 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 yeah қашан зона комфорта кіріп үлгеріп жүрсің деймін ғой мен мынандай ондай табыспен қалай кіріп үлгеріп жүрсің сен зона комфортамен деп ескенмыра бұл туралы біраз зерттеген сияқты түркістан не дейді бұған байланысты зона комфорт деген не ол вообще ескен мырза ол жағын несн түркістанға қаншалықты қатысы екен б не сияқты зона комфорт мен жеке андай өзімнің бір ойым ы саған бір барынша бір қолайлы қауіпсіз сондай бір белгісіздікі жоқ сондай бір орта белгілі әрекет иә белгілі адам үйреніп қалған иә қорқынышты емес жоқ белгілі әрі таныс иә сәйкесінше қауіпсіз иә қауіпсіз ең басты критерий сияқты қауіпсіз өйткені белгісіздіктен бағана дүниелерден қауіп көтеріле беретін сияқты то есть егер бір нәрсе белгілі мысалы үшін қараңыз жұмысқа барып келесің белгілі адамдарың белгілі коллективің белгілі и соответственно басшысын танисың танисың қауіпсіз қауіпсіз дегенде неге қауіпсіз физикалық түрде қауіпсіз ба психологиялық түрде қауіпсіз ба иә ана ортам таныс болған үшін сол сол жер зона комфорты деп саналады негізі ал көп адамдардың зона комфорты ерініп жүр анау алдын айттық қой бізді анау бір күні бір жаңағы разбор істеп интернет маркетинг курсында сөйтіп разборда бір жаңағы қарындасым тұрып айтады осылай осылай менде интернет маркетинг жаңағы үйреніп жатырмын осындай бірақ сайтым жаңағыда атпай жатыр дейді да сайтымызшы айтамын да ол сайт атады деген нәрсе жоқ қой деймі да сайтта ату деген функция жоқ қой деймін ғой жаңағыдай не бол дейді жаңағы ол қалай атпай жатыр не болды деп сосын айтамын да сайттың функциясы қандай деймін сосын а тұрады тұрады да жаңағыдай айтады да басында әңгіме сандай айт жасау мағн ұнмайды дейді в общемше не үшін десем сайтым атпай жаты дейді айтамын сайтта ату деген функция жоқ қой сайтта функциясы қандай сайттың функциясы бұл конверсия то есть келген адамдардң заявкасын конверсия жасайды конверсия жасамай жатыр деп айтсаң бұл түсінікті болады дейдім да атпай жатыр деген сөз жоқ қой ол жерде деп сосын енді а сайт конверт жасамаса триггерлер қолдану кек деген сияқты әңгімелер бар сосын жарайды дейдім ол өттік енді ұнамай жатыр дейді айтамын да ұнайды деген не ол вот соны шешейік ұнайды деген нәрсе екі нәрседен болады да егер бір нәрсені жасай алсаң жасай алмасаң или наоборот ұнау үшін екі нәрсе керек бір нәрсені жасай алсаң және о керк қолынан келу керек иә және нәтиже алсаң то есть бір нәрсені жасай алсаң нәтиже алсаң ол саған ұнайды деймін да енді мына нере сен қайсына сыймайсың емес нәтже алмай жатыр деген нәрсе жоқ скоре всего сн сайты дұрыс жасайамайсың сен деймн иә сайты дұры жасй алмаймын енді сайтты дұрыс жасай алмаймын деп айтсайшы ұнамайды деп айтпа деймін да анау атты ауыстырып жбрген д ана түсініксіз нәрсені атын ауысыра салады да сол сияқты зона комфорта да бізде көп нәрсеге анау бір жалқау болып жатса зона комфорта дейді і қолынан келмей жатса зона комфорта дейді нәтиже болмай жатса зона комфорта дейді соның бәрін зона комфорта дей салады да жалпы зона комфорта деген нәрсені мен жаңағы қауіпсіз деген нәрсеге келіспейтін сияқтымын қауіпсіздік сезімі болады шынайыу мысалы мынандай болуы мүмкін да лбілі түсінікті болу үшін иә мысалы айнабұлақта тұрады күнде да өміріне қауіп мүмкін бірақ ол үшін ол зона комфорта да бәр бәрі танысай бәрі таныс орта сол бір күй таныс ол негізі ол қауіпті ғой оқ былай сырттан қарасаңыз иә қауіпті бірақ оған ол өзінің тарапынан ол сол қауіпсіз физикалық түрдегі жаңағы моральды түрдегі оның қабылдауында ол қауіпсіз да өйткені оған таныс миындағы сонда ол шектеу ол зат адам еш нәрсені өзгертгісі келмейді бір стабильно деген заты бар бұл бірақ ыыы қауіпті ғой 건강... өйткені экономикада бізде стабильно деген жат жоқ не прогресс бар не регресс бар ол стабильно жүрсе ол құлайды ғой сондықтан ол адам жоқ ақшалай ғой қара ақшалай иә солай а бірақ өмірінде ол ыыы ғой не үшін ода бір сондай бір зона комфортадан шығу деген бір ниет пайда болады өйткені бір нәрсені дұрыс емес екенін өзі сезіп тұр жалпы былай табыс жағынан ба қарызы ғы көбейді ме екен может білмеймін бі, досының қасына барып сұрақ зона комфорта шынымен ана жаман болды на шығу керек а деген сұрақ олатын сияқты мен yeah. бір зат еіме түсіп жатыр келе атыры айтап алыңыздар пока екі мың он бірінші жылы осы бір зона комфорта деген тақырып елдің бәрі андай шулап жүрді бір зона комфота шығу керек шығу керек деп кезе бір таныс жігіттің айтаны есімде еді осы рез кірдік қой зона комфорта кішкене тұра тұрыңдршы шықпай тұрып дейді да біз кене үйреніпалайық та нан деген сияқты мүмкін міндетті түрде шығу шарт емес шығар деп жатырмын ма психологиялық тұрғыдан негізі егер адам өзі сол жерде көңілі толатын болса егер адам өзі ары қарай аадай қажеттілік туындырмаса ол нормально дейді ол адам түртудің қажеті жоқ мысалы біздегі көбісі айтады ғой келіп алып жаңағы анау мен көп ақша тапқым келеді дейді да сөйтіп айтасың онда мынандай мынандай әрекеттерді жаса сөйтіп мынадан кейін барасың десең онда мен жасағым келмейді дейді <susurman> мен айтамын егер мен саған ештеңе айтпайтын едім егер сен жаңағыдай маған сұрақ қоймасаң Yeah. сен шыққым келеді деп айттың табысын көбейткім келеді деп айттың әлемді көргім келеді деп айттың мен саған ұсыныс айттым мысалы шы yeah. егер сенде бәрі нормально болса онда айтпа деймін да онда осы жалақы осы өмір осы араласып жатқан ортаң нормальны болса без проблем ол жағынан тұрғанда тура осы сияқты ғой негізі егер ол өзіне комфортно болса онда не қыласың ол адамды өзін қинап ей ә, жүр сен деген сияқты ары қарай енді yeah. не ғой анда бір бұл жердегі неде парадокс сындай туындайды да Ә, айталық сіз бір адам бойдақ бойдақ например жүз сексен мың теңге айлық алады и ол адамға ол жетіп тұрды бәрі нормально ештеңкені ойлаған жоқ сөйтеді бұл үйленеді сосын пәтерін кеңірек алу керек расход шығыны көбейеді да бұның енді шығыны айталық үш жүз мың теңге болды жүз сексен мыңнан үш жүз мыңға көтерілді шығыны бірақ табысы сол табыс бұл жерде осы сол кісілер сондай айтады да мен зона комфортадан шығым шығайын деп едім неге десе ана ақша жетпей жатыр ғой айттым да жаным зона комфорта сенде баяғыда бар еді зона комфорта еді зона да болғанда сен зона комфортанан шығамын деп айтқан жоқсың ғой сен деймін да сен қазір зона комфортадан шығып кеткеннен кейін айтып тұрсың ғой сен бұны деймін да парадокс сол да ана адам өтірік алдап тұр ғой то есть зона комфортадан шықпауының себебі ана адамдар қалай айтды ғой зона комфортана шығамын деп жүрген адам уже зона комортада емес та олшықыппаолған зона комфортадан шығып кеткеннен кейін әңгімені ойлап отыр ғой деп айтаы ма соны ж көп ам айтадығой yeah, жаңағы зона комфортадан шыққым келіп жүр деге адамдар уже зона комфортада емес те оларшы зона комфортада болатын болса ол үндемей жүре беретін еді ондай ой келмейтін еді ондай ой келмейтін еді зона комфортынан шығамын деген осыған қатысты мысалы батыстық негізі иә батыстық көбінесе кітаптарда мысалы зона комфорт деген кезінде бізде мынау шығу деп айтады ғой зона комфорта шығу деп олар кеңейту дейді да иә оларда да сол екі бағыт бар кеңейту шығу иә иә кө яғни сен мысалы одан қайта шыққаннан гөрі кеңейте асай деген сияқты нелерд айтады да тұжырымдардышы соны марғұан аға айтты ғой ы зона комфортынан шықпа дейді да керек емес зона комфортынан кеңейт дейді то есть зона комфортын кеңейткен дұрыс то есть сенде і білмеймін айтамын бір жерге сен ұшқан кезде самолетпен пойезбен бану бару саған зона комфорта болатын болса то есть комфортно проблема жоқ зона комфортынан шығу үшін міндетті түрде жаяу барыс негізі зона комфортынан шығу логикадан салатын болсаң сен төмен қарай түсу кересің да то есть комфот болмау керек қой жарсаған болмаса бір білім, қинап ұшақпен ұшуың мүмксін жоқ бұл кісілер зона комфорта былай түсінеді ғой қуаныш мырза ә, қазір білесіздер декларация жазады иә өздерін қинап мен осы айда осынша таппасам осылай істеу керекпін дейді сосын азанда тұрамын ә, да жүгіремін жүгірмесем мынандай жүгірмесем мынандай болады таңдаояна иә таңда оянамын дейді бәрін в общем былай қойып алады кәдімгі ше е еще сыртқа айтады иә yeah, сыртқа айтады бәрін айтады сөйтіп да өзімді қинаймын соған жетемін деген ниет қой бірақ бұл жол негізі біздің кішкене қазақтар кейде келмейтін сияқты өйткені өйткені өзгеріс ол өзгерісте адам сынуы тез сияқты да бір сынса еще ол көп тоқтап қалады да жоқ енді еі қықа мерімд е нәтиже береді ой иә и айтым келіп тыр ой қараңз бір адам пойыздбен ке жатыр пойызбен жүреді мысалы алматыдан таразға пойзбен жүреді оған өте комфортны үйреніп қалған бәрі жақсы таныс бұл адам зона комфортынан шығамын деп негізі логикаға салатын болсақ бұл төмен жүру керек та то есть комфорттн шығу үшін то есть мысал үшін жаяу ле ат арабаман атпен жүрсе ол зона комфотынан шығады өйткені комфорт болмайды ыңғайсыз ана жерші ыңғайлы жерденыңайсызға шығу ғой комфорт зона комфортнан шығу кері жүру ма деп жатырсыз ғой иә негізі илиа енді марғон аға айтады сен онда самолетпен ұш дейді да то есть сенде сонда самолетпен ұшу сонда сен зона комфортың кеңейген түрі ғой самолетпен ұшып жүресің да кейін бір уақыттар кейін бизнес класспен ұшу то есть саған комфортный зона комфорт деген сөз и шығыны жағынан да и саған психикаңа да қатты ауыр тимейтін нәрселердің бірі сондықтан да принцип зона комфортадан шығу деген мен ойлаймын марлон аға да айтқан и логика да келеді бұл зона комфортанан шығып қажеті жоқ зона комфортаны просто кеңейту керек екеуі қатты бір қайшы әңгіме емес сияқты бір біріне негізі ше жоқ ол жоқ атын дұрыс қою керек қой то жоқ мынандай да әрекет қой зона комфортанан шығу деген ол әрекет а зона комфортаның кеңеюі сол шығудың нәтижесінде болатын салдары да зона комфортадан шыққан сайын ол кеңейіп отырады да жоқ қараңызшы бізше і адамдар маған таныс территория ғой зона комфорта деген иә сол ғой то есть сен мен шықтым ол таныс болды шықтым таныс болды иә то есть логикасы сізде кең болады дашыы ұлттық банкка кірген кезім ғой мынандай болды кірдім банкирсіз жоқ банкир емес кәдімгі кадр ә, бөлімінде бас маман ә, мен күтпеген жалақы болды ана жерде енді сұмдық ә, жалақының бір қуанышы бір үш төрт ай созылды кәдімгі күшті болып жүресің үш төрт айдан кейін мәні жоғалады бүкіл ақшаның бәрінің ше ір азаннан кешке дейін тұрасың жұмыс оп оңай жарты күнде істеп саслуға болады ә, не істейсің кітап оқисың басқа амал жоқ ана жерде мен абай жолын екі аптада оқып тастағамын ғой сол жерде ең көп кітап оқыған кезім бірақ қандай бір іште бір сезім бар ана ин сатисфакшн дейді ғой ішкі қанағаттану жоқ ше білмеймін мен өзімді ана кабинетте бір қамаулы тордағы адам сияқты сезнетінмін бар ғой ары бері жүре беремін кеткім келеді ана жұмыстан білмеймін не екеін кеткім келеді бірақ қарасаң бәрі бар сияқты медициналық сақтандыру бар өмір сақтандыру бар ана жерде ше түгел полный цикл әкешеш кірі қалсаңыз да выгодно өлсеңіз де выгодно десеңіз иә әке шең мқтады сізбен ше әкешешең мақтанады сен меі балам ұлтық банкта істейді деген сияқты жаңағы білмеймін кез келген туған күн бірдеңкеге барсаң жақсы қша тастай аласың абыройың да бар ше кетуге еш аргумент жоқ сияқты бірақ іште бірдеңке айтып жатады кет кет деп ше сол кезде бізде ана магистратурада ненің не кітабын берді абрахам маслоудың қажеттіліктер иерархиясынше сол кезде біріншісі жаңағы база бар одан кейін психологиялық қажектілікт бар үшіншісі анау не бар ғой самореализацияның ше сол жетіспеген кезде сен зона комфорта да келеді екен ғой сол дәл сол бір мәселе ол бағанағы сіз айты бұрынғы комфорттан төменгіге түсу мүмкін жаңағы поездан атқа түскен сияқты ше? ше мен мысалы кеттім сол жерден жалақыдан бәрінен айырыласың тұрақты табыстан басқадан бір сабақ беруге да университетке жалақ одан да аз айлыққа жалақ мен ең алғаш университеттің екеуінің арасында жалақының айырмашылығында он есе ғой бірақ әна жерден бар ғой қандай қуанышты болып қайтасың ғой үйге ше бірдеңкені тындырып қайтқандай ше бүкіл әке шешең бәрі кінәлайді сені й бас басы ітемейді мына жерден кетіп қалды бірақ сен ризасың ғой неге өйткені сенде ана қажеттілік орындалып жатыр да самореализацияңың ше сен получается зона комфорта анау болып тұр ғой значит алпыс мың жаңағы қанша мұғалім болғаннан зона комфорта сол болып тұр ғой анау емес жоқ жоқ маған керісінше зона комфорта анау болып тұр бүкіл ұлтық банк ұлттық ақшалай санасаң жалпы алсаңыз аға психологиялық басқалық тұрған адам просто қараңыз психология мен жаңағы базалық қажеттіліктер жабылып тұр ғой енді осы жабылған кезінде бұл жабылмаса бұл мен үшін жаңағыдай бір мүмкін қалаулы дүние болатын ба еді д сияқты бірақ бұл жабыла салысымен ана самореализацияға ұмтылады екенсің да сен мысалы сонда сабақ беру бірдеңкемен бөлісу маған сол болып тұр да а менікі наоборот болды мен аз ақша тауып жүрдім бір курсқа барған кезде біз декларация жазатынбыз ше ә? мен осы айда төрт жүз мың теңге табамын таппасам осылай деп есімде сол төрт жүз мың теңгені таба алмай қалдым наоборот маған бір удар болды мына жерде мнады ға құлан мырза енді бағнағы масылудың иерархиясы сияқты жаңағы қажеттілік не сияқты сіз бірінші ана қажеттілік жапқаннан кейін барып қана ананы түсіне бастаймыз да мысалы бізде көбінесе көрермендер болсын студенттеріміз болсын мен қазір ақша көп тапқым келеді дейді ол ол да бір қажеттіліктің түрі бірақ ертең ол ақша алып көп тапқаннан кейін келесі қажеттілік ояна бастайды да мысалы шы мысалы бәрімізде сондай болды кезнде мысалы мен қай бизнеспен айналысқан кезде анау ыыы грузоперевозкамен айналысқан кезде ақшасы жақсы тауып жатқан нормально бірақ ана ол сенікі емес та ішіңдегі бірден бірдеңе не то болып тұрады бірдеңке бірнеғылып тұрады yeah, yeah. тура сол сияқты жақсы жұмысты жасап жүргендер мысалы біздің ата аналарымыздың барлығы сен ә, мемлекеттік қызметке бар жаңағыдай үлкен жаңағы мансапта бол деген сияқты ол, не істейді бірақ сен ол жерге барған кезде түсінесің да ол сенікі емес екен осы ол жерде ол жерде отыра берсең без проблем мысалышы шы табасың бірақ анау ішкі психологиялық келесі этап вот сол да ең қызығы осы осы жерде ана көп шешім қабылдай алмайды ғой иә иә не жоғалатын сияқты аға ана отыра берсең комфортта күшті ғой бір жағынан ана алдыға жүру бір драйв құлшыныс азаятын сияқты ше сол кездерде жоқ мен қарап отырмын да мен ондй болмаған өйткені мен әрдайм өзім ұнаған жерімде істегемі да жұмыс істегемін и мен қарап отырмын ана өз жұмысын сүй сүйетін жұмысымен жұмысым айналыс адамдар қарап отырсаң ана өзінің қаржылық қажеттілігін өз деңгейінде жаққан адамдар бұлар міндетті түрде миллионер болу шарт емес өз деңгейінде қажеттілігін жаққан адамдар айтады иә ұнаған жұмысымен айналыссайшы анаған деп айтады ал бірақ біздің әке шешелеріміздің көбісі ә, және де біз ә, авторитет деп ойлайтын адамдардың көбісі өзінің қаржылық қажеттілігін жаппағаннан кейін одан самореализация деген әлі актуализация болмаған да оған жетпей қалған ол негеш. и сен өзі жетпегеннен кейін мысалы үшін на тоқ бал ойнамайды дегенде, ғой өзі ол қажеттіліктің дәмін сезбегеннен ол қажеттілікті орындағанның ләззатын сезбегеннен кейін саған әлі қаржылық, қажет, қаржылық қажеттілігін жаппаған ғой сен қаржылық қажеттілігін жауып тұрып андай әңгіме айтсаң ол түсінбейді да андай бір ана бір қалай депайтсақ болады ысырап жасап жатқан болмаса ана қалай ба, сөз бір сөз бар ғой бзде ана бір орыса пренебрежени дейд қалай болады о ақтырма менсінбеушілікке ана бір бағаламаушылыққа алып келеді да бір сол сол үшін мен ойлаймын да әр адам өзінің мысалы тек қана бізде бір саламен ғана даму деген жоқ қой сол үшін яғни баланс деген содан шыққан да яғни сенің қаржылық жағың бірінші қанағаттандыру керексің соны жабу керексің одан, жағынды, одан қатнасын, дегені, сон, бәр, не, бір, кейін жаңағы өзіңнің рухани жағыңды иә одан кейін бағанағы сияқты ата анаңмен қарым қатынас деген отбасылық саях соның бәрін иә бір жабылғаннан кейін барып қана өсе бастайсың тек қана біреулер бар ақша жағымен жабады да өте жақсы бірақ білмей жаңағы несі қалып қалған мысалы ол уже келесі этапқа өтудің өзі қиын бола бастайды деймін да адамғашы әлеуметтк абырой ақсап жатады бір кісі есіме түсіп кетті енді депутат кісі дейді а менің қоластымда бір үш үз шақты дам бар дейді мен жат десем жатады тұр десем тұрады үшжүз адам дейді да үш адам бір тыңдамайды дейдіда дисбаланс қой осындай бір дисбаланстар білдіретін сияқты да бәрін сондықтан қазір осы өз, өз, жағдайындағы қазіргі ұнамай жатқан жағдайдағы ең бірінші адамдар баған айланып келген кезде сіздің таныс психологыңыз немесе психология саласына келіп тірелеміз да яғни соны сезіне алу яғни шынымен ұнамайтын нәрсені вот ұнамайтын нәрсе деп айта болады мысалы жоқ өкінішке орай енді ескенар мырзада бұл тақырып туралы көп сөйлесеміз анау адамдар мәке сезбейді ғой то есть біз өкінішке орай сондай кейде динамичный өмір дө сүреміз кейбір адамдар қарн ашқанын қатты қарны ашқан кезде ғана сезеді да анатаақг н тамақ көргенде ғана сезеді то есть анау қарын ашқанын сезбеген адамда сен сезімді сезіп туралы қиын ғой ана балалар болады ғой ана кіші дәретке барғысы келеді да оны сезбейді да ең тілеген кезде айтады да бір айтса болады бі? бі, ғой сезімдер көп болады ғой соны ескеіміз ба сіз қалай шешсеңіз осы мәселені сезімдерді сезіну туралы жер мен анау біз бағанасіз айтып жатрсыз ғой біз сөзіміз бар мынаумен істегіміз келеді д бірақ әрекетіміз оған сай келмейді деп мен үнемі ана құпия тұрда да келтірген бауыржан момышұлының сөзі сөз сөзбен әрекет бекітілу керек бірақ бізде бекітілмей жатады бертін ен бертен ғой мысалы петогикада былай ұсынады да сезімнің жетіспеуі дейді бағана сіз айтып атқандай яғни сөз бен әрекеттің ортасында сезім бар мысалы қарапайым тұрғыда жаңа мен көлікте келе жатып ұялы телефон ұстау дұрыс емес екендігін білемін сөзімді айтуым мүмкін тіпті -тұ балам айтуы мүмкін телефон ұстамашы деп бірақ әрекетімде көрінбейді д ол мен бәрібір оны ұстап отыра беремін мысалы спорт пайдалы екенін білемін бірақ таңертең тұрып жүгірмеймін да өйткені осы екеуінің арасында ананың зиянды екендігін мен денемен сезбейді екенмін да мен тілмен ғана айтамын дұра сол сияқты спорттың пайдалы екендігін мен денемен сезбеймін да ана әрбір сәтінен мен ойлаймын сезбей жүрсіз ғой ә дене сол үшін иә не сияқты сезімге ашылу дей ма емд бізде сол кезде ана біз анау тәрбие өнерінің курсында жаттығу ретінде нені ұсындық та сезім күнделігі жай ғана рефлексия жасап қандай сезімдер болды соны атаудың өзі мен бүгін былай сезіндім деп ше бірінші алғашқы аялдамасы ғой сезім сезіну үшін атау керек дейді қысқасы біз атамаймыз да ғой иә сіз айттыңыз иә ана темекіні қою үшін сол анау зиянын сезіндіреді екен иә адамдар иә иә соны сен сезінсең ананы тарта алмай қаласың ғой не техникалық тұрғыдан иә иә біз былай білеміз білім бірақ ындай сезім емес да анау неде жаңағы психологқа барғанда последний біздің талқылаған нәрсеміз мындай болды <голов> да бір жігіт келіп досым сыныптасым біздің курсқа қатысты сөйтіп қатысты да жаңағы оффлайн курсқа келді да қарап қарап там қуаныш там мынаншама теңге тауып жатыр екенсің ғой депші санаған ғой ендіө өзінің деңгейінде қаншадам отыр там бағасын көбейткен ананшатеңе тауып жатыр екенсің ғой деп айтты да екінші сынып математикасы екінші сыныптың а қатты білгім жоқ қой оны сара әңгімені сөйттім де менің жүрегім қылт ата қалды неге білмеймін то ест ұнамай қалды ана әңгімеші ана әңгімесі бір не кү болды сіздің табысыңызд санап жатқан сияқты ә, иә менің мен жұмысыма араласып жатқан сияқты табысым санап жатқан сияқты бір сондай бір сезім келді кейін байқаған жоқ бірақ осы бір сезім менде че то бір сезілді қалып кетті жаңағы күнделік сдеген сияқты ғой қалды да мен че то мазалап жүрді бір екі күн көрсем бір жыным келіп бір екі үш адамға айтып болсыншы содан кейін бардым да психологқа сосын сөйлестік так осындай осындай мен өйстіп сезіндім дедім да сөйтсек оказывается енді бізде енді неміз бар араласамыз көреміз дүниемен араласамыз бірақ менде мынандай болған екен да әрбір жақсылықтың артында жамандық болады деген идея мен может базовый алып тастаған шығармын бірақ жүректің түбінде немесе психиканың түбінде сананың түбінде ол сезім қалып кеткен екен да то есть әр жақсылықтың артында не бар то есть проблема шығады деген өмір алма кезек деген не yeah, де бар ғой алма кезек иә yeah, қазір жақы жылады дейді ғой иә и соответственно мен қазіргі мен табысымды сонда мен дискредитировать етіп то есть төмендетемін что бұл жақс қатты жақсы емес бұл өйткені қазір жақсы деп айтсам артында жаман болатын сияқты да и соответственно сен қазіргі жақсы ситуацияны сен жақсы деп ойламайынша сен шүкіршілігің де өтірік болады да енді сен өзің біроу төмендетіп тұрсаң сен қалай енді сен жақсы аласың бір нәрсе мыалы үшін бір алған подарокты сен бағалаған кезде ғана сыйлықты берген адамға сен шынайы рахмет айтасың ғой ал бірақ сен ана алған сыйлығын селғы, төмен түсіндіріп тұрсаң сен сөзбен айтқанмен бірақ сенің рахметің өтірік қой құнсыздандырып құнсыздандырып сонымен қарап отырсам бұл маған не берді қазіргі ә, жағдайымды қабылдауға өй, жұмысқа такой басқаша бір қарауға мүмкіндік берді да сондықтан жаңағы шынымен де бұл ана сезімдерді ке бірақ ол сезімдер көп болады кейде бір сезімдері біз өлтіріп тастаймыз да бұл ана қарашы ұялу қорқу кінәлі сезіну жылау ашулану ыыу жылау жақсы шыққан түрі ғой жаңағы шы біреуге жаңағы неымыз күткен кезде жынымыз келіп кеткені болмаса бір қонаққа барғымыз келмей қалған осындай бір сезімдерді біз өмірдің нормасы қылып қабылдап жібереміз да ал бірақ бұлардың себептерін қарау керек қой мысалы үшін мен бүгін бір аңа шәкіртіммен сөйлесіп отырмын и қараймын анау бала не недіәр тек қана не экстремальный спортпен айналысады да тек қана экстремальный спортпен айналысады и қараймын уже бір қауіпті деңгейге кетіп бара да анау экстремальный спорттар уже кәдімгі спорт оған не ғылмайды адреналин бермейді сөйтем айтамын да қар бауырым сен қара сенде деймін саған мынау спортқа барасың бұл жерде или адреналин бар сенде бөлінеді идмес адреналин бөлінеді және сенде дефамин бөлінбейді деймін да өйткені жарыс болғанда экстремальный спортта сөйткен кезде қуанасы қуанамын ғой иә дейді сөйтсек отбасында қатты бұл кісі адам сезімдермен айта алмайды екен да ана сезім білдірмейді екен анау білдірмеу шығара алмайды ғой іштегі сезімді шығара алмайды сондықтан не ісейді ол шығара кейін осында керек қой сезім ол экстремальный спортқа барып алған да то есть ана экстремальный спортты жақсы көруінің себебі де осы екенін білмейді да сондықтан ана сезімдермен как только біз разбирать етіп аламыз сондықтан бір жағынан өмірің де жақсы болады екінші жағынан да не да өмірің байиды екінші жағынан да көп проблеманың то есть ол анау сезім аспаннан тумаған сезімдер да тоесть қорқып қалдың ұялып қалдың кейде болады қызғанып қалдың мысалы үшін ол ол ана мінезден емес қой мінез деп айта салады ғой кейнәрсенерші бірақ сезім себептері бар сол себептерін тапса жаңа сіз айтқан психолог депші сондықтан да бұл психологиялық тұрғыдан қатты адам өзімен айналысу керек деп ойлаймын да бір зат есіме түсіп отыр қуаныш мырза отырмын да сол психологтың сеансында сөйтіп мен жылай алмаймын немесе сезімімді бір ашық білдіре алмаймын да сосын енді бүйтіп балалық шағым есіме түсті да сол кезде балалық мен жылап жатқан кезде маған бір көршімнің үйіне тастап кетеді көршім маған там үніңді өшір деп айқайлап жатырды. да содан менде қалып қалған да сол а мен жылаған кезде без ука жылайсың айқайлай алмайсың сол нәрсені прорабатывать еткеннен кейін бір жақсы болып қалған кезім бар еді я моментті проживать ете алмайсың сол, сол момент мыслы үшін бір саудадан рекорд жасау мүмкін жақсы нәрсе істеу мүмкін сол, сол моментті проживать етсең сол сезінсең сол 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 кезде сенде шынымен де шүкіршілік болады ғой ана жігіт айтады мен дейді да саудада рекорд жасасам да түрім сол тұр hmm. қарызға керсем де түрім сол тұр дейді да ана бір, бір, бір моментпен не алмайды ша мнандай да апта сайын футбол ойнаймыз иә біз мысалы футбол ойнау барысында андай эмоция шығарамыз мысалы кейде гол сала алмайсың гол салған кезде бақырып қуанасың мысалы біреулер жаңағыдай дұрыс ойнамай жатса бақырасың бірақ содан кейін бір тыныштық на бір бір суы басталады да сендеше и қазір соны қараймын да мысалы футбол ойнап жатқанда жұмыста кім эмоциясын шығара алмайды мен сол адамдар қатты қарайтын болыппын қазір <түрі> ше өйткені ол футболда қатты не ше иә өйткені эмоциясын жаңағы мысалы бір үлкен не болып тұр эмоциясын шығара алмайтын адам өте қиын да ол ертелігі значит ішінде сақтап жатыр ғой ол адам жарылады сөйтеді да бір күн жарылады бір жерге барады и ол именно біздің өзіміз жарылмайды да ол яғни бір жерінен тесіп шығады не бір ауру болады бір жерінде мысалы скорсе немесе ол барып сура сол жаңағы ашуын семьясына барып шығаруы мүмкін бізге көрсетпейтін бір жерден шығарады ғой сондықтан вот көбінесе айтамын да чео то сен нормально ма деймін да и сұрастыра бастасаң барлығы келгенде көбінесе сол жас балалық шаққа отбасына келіп тіреледі мысалы ал оның барлығы біз бұны не үшін айтып жатырмыз себебі жаңағы элементарно бағанағы ы ә, сенің қазіргі мынау ұнамай жатқан нәрсені қабылдаудың өзі сол сезімнен басталады ғой элементарно шы өз сезіміңе мән беру мысалы мен кейде ашуланып жатқан кезде сразу ойланып қаламын да маған не әсер етті депші вот өзіңе сол кезде қарасаң екі үш әрекет артқа қарай жүрсең түсінесің да а анау маған себепші болған екен ғой деген сияқты и соны алып разбираться етесің ал бұл не үшін айтып жотырмыз бұл әңгімені анау біз зона комфорта деген сезімнің өзі де жалған сезім болып қалуы мүмкін да иә то есть ол сезімдерді қарау керек та именно сағн Э, қай сезімдер мен мен бұны былай түсініп отырмын да жоқ қараңыз шынайы зона комфорта болғандано проблема жоқ бірақ бізде көп кісілер мен енді разбор көрем ғой зона комфорта деп жатқан нәрселері ол зона комфорта емес та оны түсініп ба жалпы зона комфорт просто ол әшейін зона комфорта деп айта ғой например мына аталық мен қазір кофе ішіп отырмын мынаны сусын деп айтқан сияқты ғой то есть ол сусын да бірақ бұл кофе например бұны сен компот деп айтуға болмайды да бұл кофе десең шешім қабылдайсың да мысалы мынандай мен көбінесе байқайтыным зона комфорт деп айтқан кезнде қазіргі нәтижесімен қанағаттанбау мысалы шы соны зона комфорта деп ойлайды мысалы бір нәрсе істеп жүр табыс көтермей жатр иә табысы көтермейжатыр мысалы нәтижесіне көңілі толмайды мен чте то бір орында тұрып қалдым зона комфортада тұрып қалдым дейді мысалы ал негізін ол зона комфорта тұрып қалған жоқ қой иә бұрынна тұрып қалды да ол иә просто ол нәтиже жоқ ода иә ол әрекет жа осы жерде неге айырмашылығы бар неге ол зона комфорта емес ол әрекет жасап жатыр мысалы шы мәселе зона комфортаның несінде емес қой именно сол ана өткенде айттық қой мына шлагбаум сен қазір именно осы этапта сен әрекетің дұрыс болыпватқан жоқ просто а олар зона комфорта әлі жетпеген деп айтса бола а ә жетпеген мен өткене айттым ғой жаңағ балағашы қашан кіріп үлгердің сен деген жаңағы айлығы жүз сексен мың теңге айлығы бар бауырым қашан кіріп үлгердің де біржан аа қараңызшы оларға сол жаңағы табысы әрекеті басқасының бәрі комфорт болғаннан кейін де оларда нәтиже болмай жатуы мүмкін ғой а ол комфорт емес қой yeah. түбінде е ол келіп тұр ғой ескендер мырза мысалы ол жаңағ айтып атқнп тұр ғой алып жатқан жүз сексен мың теңгесі оған ұнап тұрса жоқараңыз мәке сіз бетіп айтыңз мысалы коучқа келеді маға как бы ұнамайды деп айтады йтады білемі оға н әсереткен инстаграм әсер етті ме кеше көрген кинос әсер етті ме бірақ сіз амалдар техника берсеңіз ол жоқ дейді ғой иә онда оған ол норма болып тұр ғой ана иә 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 норма болып тұр ғой то есть егер оған әрекет етпеуге мен мн былай түіні жатрмын да тақырыпты мысалы сезім тақырыбы біздің сезіміңді сезіну және оны атай алу бізге не үшін керек бағанағы зона комфортаң шекарасн сызып алу шекарасынсызып керек шынымен мен со жақтан ба жяқта емеспінба деп ә жоқ көп ісілер тағыда бізде андай бар да тағды мен байқаймын типа характерім ондай емес иә өткенде бір жігіт хабарласады маған маған келмейді дейді бір жігіт хабарласады мағаншы қуаныш қалайсың бауырым нормально жақсы мен росо інім бар өзі бір ұялшақ то есть характері сондай деп тұр ғой сол енді сіздің қасыңызға келіп бір ашаса деп едім дегендей қылады ғой жаңағы е қарап отырсам анау кісі ана бір характерін бір ауру немесе бір бір өзгермейтін бір нәрсе сияқты қылып ана а айтып тұрған жоқ өзгеретін біліп тұр бірақ оны бір сен біреуге бір ілп жіберіп әйтеуір соны қинау жаңағы қинау арқылы шы иә анау жігітпен сөйлессем ол жігітті ешқандай ондай жоспары жоқ та біздің қасымызда жүріп танымайды де да бізіші иә ниеті жоқ танымайды да қалауы да жоқ қалауы да жоқ та ана адам не қылады жаңағы ағасы енді уайымдап отыр дұрыс енді ағалын жасап жатыр ғой сол кезде біз ана бір ә, менің мінезім сондай мінезім ұяң ә, дейді негізі былай қарасақ біз әдетте мінезді мысалы бір адам қарасақ ә, бір бір қатты ұрысып отырса үндемей жатса мынау сабырлы екен дейміз иә мынау уже мінездің несі ғой сабырлы екен мынау дейді болмаса кейде ашуланса мынау ашушаң екен дейді бұл мінездің сипаттамалары ғой сондықтан біз айтамыз да мінез деген нәрсе біздің айтатын мінез деген нәрсе иә бұл ә, болып жатқан жағдайларға реакция беру алгоритмі ғой ст бр адам то есть ыла қарасаң реакция беру алгоритм ол алгоритмдер қайдан пайда болады адамда бір фильтр бар ол фильтр қайдан болды фильтр ол кішкентай да, балалық шақта болған бір мәселелер қазіргі адамның мінезі бұл адамның тағдыры емес екенін айтқым келіп отыр да то есть ол тағдыр емес ол қалыптасқан аспаннан туған нәрсе жоқ қалыптасқан иә кейбір кезде болады адамда генетический бір ана бір не болады ғой трш асалет дейді анау бір Қалайдар, қалай да кімнің несіне айтуші едік абылайхан жатады ғой бүйтіп ұйықтап тектілік иә о тектілік деген бір ауыр сөз енді ана бірқатт й иә ауыр сөз деймін да ан тектілік деген сияқті тексіз деген де жаман сөз ғой ана бір тума біткен әкенің бір бір болады бір отбасың бір иә бір сипаттамасы болуы мүмкін окей ол жақсы бірақ ашуланшағы ұялшағы басқасы басқашы, ол характер емес та ол бір ол бір сезімдер сол сезімдерді таныса оныменмыс жұмыс істеугегеа болады Ана бір мінезін өзгертуге болады абай не деп айтады мінезін ғана емес абай не дейді неге қатысты егер адамның жаңағы мінезі өзгермейді дейдін десе егер мені қолымда билік болса мен ол дамның тілін кесетін едм дейді о сосын тағы мынандай несі бар ғой адамзат күнде өзгереді ала өзгермейді дейді ғой туй сіз кәдімгідей бір абай таншоп кетіпсің ғой омар жалил ағамызда келгенде үндемей отрқаныңызды түсініп отырамыз кәдімгідей жазып отқан екенсің мен мен зона комфорта деп көбінесе мына кәсіпкерлерден байқаймын да мысалы сізге келеді жеке коучингке келген кездерде мысалы көресің айына тауып жатқан табыс бірнеше миллион теңге астарында көлігі бар бизнес уже бір деңгейге жеткен командасы бар несімен енді ары қарай өсуге вот солар көбінесе зона комфорта тұрып қалған осы айтса болады иә yeah, оны он, он зона комфорта деуге болады мысалышы и сол кезде мысалы көбінсе қуаш мырза екеуміз ең алғашқы зона комфортан шығару бірінші көлігін ауыстыртқанбыз қымбат көлікке секіркіземіз оны шы анау деген сразу бірінші қасарсады екіншіден сразу квартирасын ауыстыртқызамыз мысалы шы қымбат квартираға бар тұратын иә <ан> yeah, тұратын орныңды жаңағы жүріп жатқан көлігіңді несімен содан бастайсың уже содан кейін ана кәсіпкер уже қажеттілік деңгейіне өте бастайды енді бұрын жаңағы ақша не үшін керек екен деген түсінбей жүрген адам опа дейді анау несімен ші и аласың да келесі этаптардың бірі жаңағы сіздің жақсы неселеріңің бірі шетелге шығу бизнес класста киі иә одан кейінгісі киім yeah, yeah, толыққанды қымбат жаңағы бутикке -бу вот сол кезде көбінесе оны зона комфортадан шығарудың немесе кеңейтудің жолы дейді мысалы ал енді бағанағы жүз сексен теңге жүз елу теңге алып жатқан адамды әлі ол зона комфорта емес ол осыны дұрыстап анықтап алайықшы мысалы егер сен мысалы сол жерде жүріп өзіңе маған келесіге өсу үшін күш таба алмай жатсаң ана жақта точно саған орын жоқ жоғары жақта мысалы қараңыз біз қазір аллаға шүкір қазақстанда әйтеуір бір тренинг орталық бар мысалы немесе жаңағы бизнес ә, мектебіміз бар бірақ біз соған қарамастан отыра берсек болады ғой бірақ жоспарымыз бар шетелге шығуға басқа елдерді көруге Үм форматты өзгертуге иә форматты өзгертуге деген сияқты а неге бізді жаңағыдай соны итеру былай қарап отырсаң оңай емес бізде ана жаққа шетелге барған кезде нөлден бастаймыз қайтадан солды жаңа дискомфорт басталады бүкіл командаға үлкен шығын шыға бастайды бола ма болмай ма ешкім гарантия бермейді -да. жүз пайызды бірақ біз солай шешім қабылдап жатырмыз алдға қарай итермелеуге өзіміз уже осознанно бара аламыз бұл жерге иә yeah, бір yeah. қашу үшін емес yeah, yeah. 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 иә бір жету үшін жалпы негізі анау бір адамдарда анандай ғой адамның e өзінің зона комфорта деген бір жері бар өзінің бір сөзі әйтеуір білмеймін кез келген адам сол жерде былай қарашы статус кво қазіргі жағдайы бұны ол сол зона комфорта деп атаймын ма атамай ма бөлек әңгіме и ол адам мына жаққа жеткісі келеді бір келесі бір деңгейге жеткісі келеді мына жердеші келесі бір деңгейге жеткісі келеді білмеймі табыс жағынан бизнес жағынан карьера жағынан разница жоқ осы жерде бір спорт жағынан денесі денсаулық жағынан мына жаққа жеткісі келеді енді ойлайды да мына жерден мына жерге жете алмауымның себебі мына жер мені жібермей жатқан бір болото сияқты деп ойлайды да енді как будто бір осыда проблема болған проблеманың көзі осы жерде ойлайды да жоқ бұл қателік болады бұл бұл зонаның қазіргі таныс зона ғой кез келген таныс зонаның ыыыдан ә, кейін болатын әңгіме өзі бір өте жақсы нәрсе бар ол таныс емес зона да бір зона бар ол үйреніп қалған одан кейінгі зона мынаған баратын зона бұл таныс емес зона пайда болады таныс емес зона деген Ө, болса не болады әдетте бір жерге таныс емес болса бізде сезімдер оянды қайтадан ол әдетте қорқыныш сенімсіздік анау мынау бірнәрсе дейміз мысалы үшін таргетті жіберіп көрмеген адамға таргетті жіберу бұл жіберсе өсейін деп тұр ол айтады зона комфортама жатып қалдым ә, қазір табысым жетеді ол проблема проблема сен таргетті жіберуден қорқып тұрсың тоесьйе таныс емес зона таргетті жіберсең сен саудаң өсейін деп тұр еді мысалы үшін деген сияқты ғой ол қорқыныш онысы бар қорқыныш зонасынан адам өтетін болса ол кез келген таныс емес нәрсе болғаннан кейін мысалы үшін есімде алматыға ең бірінші рет келген кезде өйткене стамбулда жүрдік мысалы үшін иа таныс емес территория машина айдайтын кесен қорқасың есімде мен ең бірінші рет не алған кезде франкфурт қаласын германияда франкфурт қаласын мен өмірімде бірінші рет шетелде машина алып арендаға айдадым да <coughs> шықтым мә франкфуртқа кірді франкфурттың сыртында екен сол жаққа барып машинаны алып келдік қалаға кіргенде дірілдегені ғой енді қасымда дархан мырза отыр жаңағы бауырым енді білдірмейсің бірақ қатты дірілдеді анау мағжан тоқтатып қала береді ана бір не қылып жібересің жаңағы газдан бүйтіп дірілдейсің тормоз қалып жібересің иә yeah. неге айдап жүрген машина ғой айдап жүрген машина ешқандай өзгеріс емес единственный жаңағы мерседес действительно жаңа екен ол таныс емес машина болды ол қорыққаннан кейін не болды жаңа жер болғаннан кейін үйренесің да от хочешь не хочешь өткеннен кейін мына жере үйрену зонасы болады үйренгеннен кейін ол қателік жіберу болады ол жерде жаңағы не болады тәжірибе одан кейін міне жаңағы төртінші зона мына жердегі бұл өсесің то есть сенің мынау Ө, комфорт зонадан өсетін жеріңе қалаған жеріңе өтуіңе мынау кедергі емес оның сыртындағы қорқыныш зонасы кедергі да қошыш мырза мен бір нәрсе қосайыншы осы сіз жаңа айтып жатрсыз ғой өту керек деген сияқты бірақ осы өту кезінде ментор болмаса или хотя бы бір адам болмаса қолдайтын сені давай деп тұратын шы өйткені мен осыдан екі жыл бұрынғы өзімнің ыыы бір күйім еске түсіп жатыр да машина аламын дедім ешкімге айтпаймын оны даже әйеліме айтпаймын қорқып жүрмін үйдегілерге де айтыппайын йеліе қрыпсн айтып айтып ну енді ол ондай зат емес анау мен үшін нереально да бірінші машинам еще машина машина ә, бір, ма, ма, ол машина сразу ә, yeah, салоннан мен еще машина айдай алмаймын мүлдем машина айдай алмаймын ыыы жаңағы инструктормен алдында бір үш күн айдап жүрген кезде инструктор айтады маған қолдаса болады ғой маған бүйтеді сен қазір машинаны соғасың ғой сен не үшн нолы машина алайын деп жатрсың деп айтады обычно бар ғой ескі гольф алсашы деген сияқты иә сондай деп айтады мен ана жаққа барып ойланып тұрмын мә алайын ба алмайын ба деп жындылар сияқты тұрмын өзімен өзім сол жерде содан кейін сол сол жерден шыққаннан кейін мен ар жақта бір машина келеді да кәдімгідей бүйтіп ну енді мен бұрылып енді трассаға шығып бара да новый машина айдап шығып келе бір машина келеді да маған сигнал береді да артынаншы мен оған қараған жоқпын сөйтіп айнаға қарау керек екен ғой негізі оны мен ондайды да білмеймін да енді сол моменттегі мен қазір ана күйім есімде да шынымен қорқынышты анау қорқынышты мен мен бүйтіп сол кезде былай ойладым ыыы ә, мен қазір біреуді қағып кетпесем болды маған машиналар келсе оларда тормоз бар деп ойладым болды қоыңызшы ну осындай не болды да тәуекел десеңізші нар тәуекел бірақ ыы енді екінші вариант мен квартира ауыстырғанда болды осы өйткені мен сексен мың теңгелік квартирада отырып жүредім осыдан бір үш жыл бұрын сосын сразу үш жүз мың теңгелік квартираға ауыстым үйдегілерге жүз алпыс мың деп айтамын ғой қуаныш мырза қазір естіп отыр уже ести берсін қазіргісін естісін естберсін д есті қ қойсы жоқ мә анау қиын да шынымен бір қолдау болмаса сол кезде мен всегда келіп мейірбек мырза бар қуаныш мырза бар бір андай рұқсат күтіп тұрасың да алайын ба бір ал десе бітті да болды ну бір ана цоннан бір права алған сияқтысың мөр басып болады мөр басып береді, -бас береді болды не қыласың ана а көптеген адамда ондай не жоқ қой қуаныш мырза праваны ешкім бермейді оның туысқандары достары барлығы тура өзі сияқты тоже нитиктар болуы мүмкін енді кешірсі н таныс психологм айтады ғой маған кейбір кісілеркеледі дейді до осы переданы көргеннен кейін ш маған дейді здоров денде бересіз ба дед справка бересіз ба деп келд ен өзінд смнеі көп қой анаш ен вроде менде проблема бар шығар деп сонда бі жоқ сіз здоровсыз деп айтамыз дейді да сол сияқты права ғой алып атырсыз о кешегі талқылаған сияқты ғой көбінесе сол сияқты ғой мысалы көп адамдар келеді да бір өзі духы жетпей тұрған кезінде бір затты қымбат сат алайын десе осы оқн алмаған киінейін деп жатқан кезде жауапкершілікті біреуге ілгісі келеді да сол моментте сенен уже ол жо -жо жолды өтіп кеткен адам келіп болды иә ала бер уайымдама деп бір ғана иә деген қолдау сөзі негізі көп нәрсені өзгертетін еді ал сен өзіңнің барасың да қасыңдағы достарыңнан өзіңнің деңгейлестеріңмен а олар да ондай өмірін шешім қабылдамаған ғой яғни бұл жерде келген кезіміздегі айланып келгенде дұрыс шешім қабылдауға келеміз ғой мысалы біз мынандай сипат жоқ емес па мысалы мен менжң рұқсат сұраған кезде ше ертең мен қателессем мына кісілер кінәлі деп жауап беру ыыы жоқ олар болады бірақ ондай болады мен бірақ айтамын да әдетте иә айтамы бірақ сен өзің жауап бересің деймін де ол міндетті түрде жаңағыдай бірақ кейбір кісілер бар жұмыстан шығайын деп жатырмын десе оны өзің өр дейін он мен онда жауапкершілік алмайсың о иә л оған былай айтамын мен де ыыы сенің шешімің өзіңде ғой былай мбылай қылай қарайсың қаламыза қараышы мысалы бағана қуаныш мыза айтып атқан төрт зона бар ғой жаңағы комфорт зонадан кейін жаңағы қорқыныш үйрену соңын жаңағы өсу зонасы бұл жерден шығу үшін мына өсу зона үшін жету үшін ментор енді ол жолды тездететін шығар бірақ шығу үшін қажеттілік керек сияқты бірінші кезекде ал қажеттілік үшін баған сезу керексің да сен мысалы мен егер мына сұрақтарға жауап бермеймін ең бірінші ы оқудан шығам ба деген сұрақтарға иә yeah. ол жауапкершілік мен точно ең, yeah, ең көп қояатын сұрақтың бірі иә ең көп студенттер қояды оқудан шықсам қалай қарайсыз дейді е ол ә, менің қабылдайтын шешімім емес та ол біріншіден екінші жұмыс екі вопрос осы екі вопросқа мен вообще қатысым жоқ а мынау шы үйленсем ажырассам ба дегенші а ол ол вопрос мған қоймайды маған қойылады үйленуге мен точно <со үйлен ғой ол жағына мен нормально <со> қараймын бірақ <со> қалған вопростың барлығына жаңа көлік аламын жаңа қымбат квартира жаман қолдаймын мен ол жерде ә... ертең даже маған бірақ анау көру керек көрі та мысалы қазір біз анау халықаралық жаңа нарыққа шығайын деп ватырмыз ғой сол жерде қуаныш мырзамен ақылдасып жатқан кезде андай болады қазір шығамыз бірнеше миллион кетеді ана жерде сөйтіп мынандай күшті нәрсе айтты сол кезде мәке дейді, қара дейді егер біз сол миллиондар саламыз егер ол болмай қалса сонша миллионнан айырыламыз айталық елу миллион теңгеден бірақ боп кетсе қанша аламыз дейді да ә. ол шексіз ғой вот осы жерде көбінесе осындай шешім көбінесе маған қатты көмектеседі да мысалы бағанағы сияқты ол, ол көбінесе жарайды ақшаға қатысты да ә. жаңағы бір қымбат нәрсе алайын деп тұрсың иә мысалы сот сол кезде қиын а мен осыны айтып көрсем болады ма менде енді мен ана өткенде соңғы неде ысоғы жоқ соған қосайын деп соңғы неде айт айтамын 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 поддержка берп жатыр поддержка деп жатырын риосайын деп ғой енд по ана соңғы недегі выпска комментарий айтыпты құлан мырза көп сөйлемейді деп отыр соған оқп алған ғой мын бүгін ашылып жатыр айтыңыз айтыңыз оның үстіне басқа зат баа дүниелік мәселелердің фактор факторы бар шығар ой жоқ енді сөйлейтін тема болып тұр енді бол сөйлей алмау себебін түсіндік қой мәке бұл лексус алмай жүр екен ғой лекус бұл бұл құлан мырзаны біз қазір жаңабай дейміз жаңабай иә құлан мектеп берген емес құлан ғана болады ғой геннадий трипл дg головкин деген құлан жаңабай мектептергеиқсіз не қылсаңызы ескендеірде вообе ят жоқ екен десеші машина жоқ болса да сөйлей береді болды ғой машина қайда вот вопрос ладно оны әлі талқылаймыз онды ол бөлек шыққана енді бір әзілдегім келіп тұр тура осындай сияқты жаңа жаңа машина алу кезінде іі інілер бар бір оқушылар бар алған кезде енді шынымен шешім қабылдау қиын болып тұрған кезде мен былай осылай әзілдеймін да ыыы бір көлік алайын деп тұр айтады да мен қазір мысалы камри жаңағы жетпіс алу керек болатын болса одан кішкене ниже класса машина аламын деп айтады да маған со сын мен айтамын сол машина алсаң ал деймін мен барып терезе сындырып кетемін деймін да ну ойнаймын да енді солай ша мен енді ойнай аламын анау барады да бүйтіп айтып жүреді де кейін мә мен ондай машина алсам терезе сындырып кетін еді деп екінші момент болды тура осы тура сол бір жігіт машина алатын кезде былай болды тараз методикасы көрдіңіз иә жоқ енді ойнайсың ғой енді ол да айтты енді көлігіне отырдым сосын оған оған да прикол ұстадым да енді көлік кішкене ескереу болды да айттым мен мына көлікпен жүрсең аралапаймын сенімен дедім мен прикол ұстадым да енді тоже прикол жесткий ол андай ғой ыыы сол прикол ұстай алатын ол дос ретінде ол уже высокий уровень да ол доверие да соа сааның биіктігіне дейді ғой иә иә оны кез келген адамға айта алмайсың ғой жаңағы жігітке айтқаннан кейін ана жігітте мысалы екі аптадан кейін машина алды да қуаныш сондай да ол мотиваторсыз енді мотиватор емес просто мен прикол ұстаймын да сөйтіп сіз приолдаыңыз андай екен күлдірмесе де андай екен д шабыттандыратын прикол жоқ андай ол тиіп кетеді ғо қуаныш мырза оны сіз айтқансыз ғой маған жоқ тараз ғой ол методиканы сіздің үйренгеніз иә сізді үйреген авторлық автор сен мен фра жсаған жоқсың ғой жоқ енді сізден үйреніп алғанмын қоныш мрза бір күні бүйеді маған ыыы құлан не үшін машина алмайсың дейді да мен мен айтмын машина керек емес маған қуаш мырза мен таксимен жүре беремін дейді деп айтамын ғой со бір күні маған бір сөзі жаман өтіп кетті ше сен бірінші машина алсай содан кейін айтасың маған деді да енді ол <голов> сөзі маған мынандай болды <голов> да сен машина ала алмайсың ғой сен сен жүрген біреусің ғой деген сияқты болдыаман оқиды екен по жоқ енді мен солай өзім қабылдадым да сол сөзді ы Ө... дұрыс қабыдапсыз бірақ иә yeah, содан кейін мен машина алдым квартираны ауыстырғанмын сонда мынандай болды там бұл районда тұрып сен депрессия не жетістік туралы айтпай ақ маған деген сияқты нәрселер болды да сол андай тиеді да шынымен адамға қимылдатады ша осы нәрселер и жаңағы сіздің жаңағы сезімді беретін сияқты осы кезде ше иәеол мысалы жаңағы нәрсе жақсы көлік жақсы үй саған сезім беретін болса эмоция сыйлайтын болса онда ақшаны аямау керек мысалы өткенде мынандай болды мен лекус жаңағы құламыра алып жатқан кезде бар лкус центрге барып лlxуs жаңағы лx бес жүз жетпісті көріп қалдым да бәрі ашылып жатыр көрдіңіз ба сіз жоқ кезде не болғандары байқадыңыз ба ына жақ та жетпіс көріп қалдым сөйтіп соны барып ана жақсы условия бар екен алсам ба деген қуаныш мр қуаныш мырза алайын ба деймін да аңшы мәке көрсеңізші дейді да несімен ші сөйтемін да и енді мен психологен өткен адамғонғо ойланамын ғой мен психологсыз өзім тыңдадым ішім тыңдадым психолог көрген иә психолог көрген иә ташкент көрген деген сияқтги психолог көрген адамын ғой сөйтіп ішімен тыңдадым өзім ше шынымен керек пе әлде бұл жай ғана ана біреумен жарысу ма дедім да или біреуге көрсету мақсатында ма деп қарасам қатты қажет емес екен сезім бермейді иә иә сезім бермейді сөйттім да мен жоқ дедім одан кейін ойлана бастадым не сезім береді деп ше вот өзімнің тізімдерімді жасап алдым мен ақшам болған кезде мен одан ешқашан ақша аямау керек екен дедім жақсы үй жақсы көлік мысалышы жақсы киім жақсы білім вот мысалы ең маған беретін мысалы анау эмоция беретін и мен дамытатын маған анау и, сенім беретін даму осы жерде бар ғой мынаны да көп кісілер ыыы кейде жазады да не қылады да осы мейірбек мырзаның жасаған нәрсесі бір сырап сияқты болып көрінеді мейрбек мырзаның несінде ө, мысалында мен өзімді бәріміз айтсақ болады да кейбір адмдар сырап сияқты болып көріп қалуы мүмкін бірақ енді бұл кісілер өзі айтпайды ғой бұл кісілер өзінң осыны жаратқанмен қоса өте көп қайырымдылыққа да басқа жасайтын адамдар да сосын ойлап қалау керек а бір тек қана өзін дүние л жоқ екен деп иә дүние айтылмаған нәрсе жоқ деген нәрсе болмау керек та мысалы үші кім қазір не жәнібек мырз көрмейді бірақ ол жнбек мыза жоқ деген сөз емес қой бар сол сияқты осыны айтқым келіп отыр вот ә, мәселе мына жерде ғой жаңағы нәрсе ә, сен сол нәрселерді алған сайын менде мен міндетті түрде анандай сезім бар ол ол идеяны да қоыш мыран ұрлап кеткен қай жылы лaнгрузер аламын екі мың он он тоғызда иә ек мың он тоғыз ооғыд екі мың он тоғызыншы жылы жаңа лангрузер аламын и енді последний ақшам ғой енді ол кезде ойлашы последний ақшам и екеуміз қоныш мырзаз әль фараидің бойына кетіп бара жатырмыз и сөйтеді да бір күшті дея келіп қалады шонлайнға қатыстышы қор айтады блин ақталды деп қояды мына машинашы неге деймін ғой осы идея бұл машина болмаса келмейтін еді дейді да несіменші анау ішім деген бір рахаттанып анау бір одобренно деген сияқты ғой на несімен ше бір галочка қойылды да ішімеші қоа всегда сөйтіп айтады ғой ақталды деген кезіндеше и мен сол содан кейін мысалы любой жаңағы өзіме ұнайтын нәрсені алған кезде мен ақталды деп есептеймін онышы ол любой бір идеямен болсын элементарно қараңызшы бір идеямен ақталды деген уже болды ғой иә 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 тура сол сияқты мысалы сен квартирада жақсы үйде жатсың бала шағаңмен иә жақсы идея келсе таңертең тұрып көңіл күйің жақсы болса ақталды деймін болды менді анау неде бұл жерде жүз процент ақтайтын нәрсе бұл душ та вот мен міндетті түрде көп адамдар енді анау көп байқалмайды негізі өмірімде сондай болған душ душ массаж там душ массаж иә басқалар бой айтпай ақ қояйын керегі жоқ ол нәрсеніші бірақ именно душта ең арзан ең тез ақталатын жері сол да ана бір әдемілік төбесінен ағып тұратындай ана бір көресің ғой кинодан бір гостиницадан көрген сияқты қоще ол мен л ол андай қалай айтсақ болады жүз градуста шай қайнайды дейк қайнаған шайға жауырық сасаң шай шығадыда әдемі блады бірақ көп адамдарда тоқсан сегізге жетпей тұрса ана ір екі рдус жетпей тұрса шайың бір болмайды дадә басқаша болады сол сияқты кейде бір анау болады именно сол ситуация именно сол момент сол нәрсе болса келетін дея боады да басқа болса кемей қалуы мүмкін мысалы үшн арап тұрғанда келмейді ғой идея жылы болған кезде келеі деген сияқты пәтр аңдаған ездежарым көрседі ғой сосы мен үнемі душын көрсетші деймі да сн айтады бір ең аз уақыт өткізетін жер ғой неғып сонша ған мән бересің дейді да былай қарасаңыз бағана сен айтан й экономика ғой сол дәл сол душтың себебімен бүкіл сол пәтер ақталып кетуі мүмкін да бір идея бір бір нәрсе ана нәрсені айтқым келеді да бағанағы нәрсенішіайңі сіздің анау и мен жаңағы біраз уақыттан бері Ә, шеше алмай жүрген өзім батылдығым жетпей жүрген квартираны алатын кезде mm. и марған ағаның сіздің ана сөйлескен екеніңіз сөз әсер етті ең бірінші табысыма мен камаз алғамын деген ш анадай охотнк камаз бар әдемі камаз суретін қойса болаы мыні бар деген сияқты мынандай ш қанша тұрады ол ондай қазір елу миллион тұрады ғойсе ойладым да сол ең алғашқы табысына сондай зат алған адам сол кезде мен өзімнің күнделікті тұратын жеріме бала шағам тұратын жерге жақсы квартира қалай қиймай жатырмын деген не болды да жарайды түсінемін егер менің ақшам жетпей тұрса ақшам жетіп тұрып ала алмай жатқан ең жаман сол да бағасын айта аласыз ба бейрек мырза бағасын нең бар е не барқман мырза айналайын тұз жеген жерде деньги любит тищину деп жатыр о онда тақырып басқаға бірайық бұл жерде сонда ең маңызы бір сұраққа жауап бере алу иә маған не ұнайды ұнамайды деген сұраққа ғана жауап бере алу сезім ғой бағанағы сезім ді сезін алу мен бір затқа қосылайыншы мына бала тәрбиесінде консультация өтеді ғой ата аналар сол кезде бала тәрбиесі деген өздерінше бір күрделі бір ғылым сияқты бірақ түбінде қазып қазып келгенде осы сұраққа келіп тіреледі ғой бәрі ше маған не ұнайды маған не ұнамайды осыған келген кезде ата аналарда ана сұраққа жауап жоқ оған ешкім жауап бере алмайды сіз үшін ше сіз өзіңіз айту керексіз да маған мынау ұнайды мысалы баланың мына тірлік істегені ұнайды ұнамайды осы шекарадан кейін бағана келесі әңгіме кетеді де енді не істеймін дегенше бізде мына сұрақ жоқ болғаннан кейін ол сұрақтың негізі бір нәрсенің көп білмеймін онда ана кісілер болса комментарийға жазсыншы андай көп адамдар бар не ұнайтынын білмейді то есть не ұнайтынын білмейді ше не ұнайтынын білмейді деген нәрсенің бірден бір себебі бұл бұл сепарация дейді ғой соны өтпегенен да өйткені анау әке шешесінен әлі өтпеген н бір анау бір тек қана айтқан нәрсемен ғана жүре береі ғой ай а анң қалауын таппаған ғой сол кезде иә ол сезінбейді да өйткені ол әлі босы уақытқа дейін жасаған әрекеттің бәрі әке шешесінің нес басқа адамның айтқан нәрсесімен жүрген мысалы үшін ұнайтын тамақты пісіре алмайды өйткені әкесі мсел заказ берді болмса мамасы заказ берді деген сияқты ғой сепеарациядан өткен кезде ғана дербес болған кезде ғана бый самостоятельно дейді ғой шешім қабылдау тәжірибесі болмаған болды ол адамда ондай не болмайды мүмкіндік болмайды да жауап беруге ені жаңаға айтқым келді да негізі көп адамдар зона комфорта именно о кәсіпкелерге байланы зона комфортқа байланысты негізііі мысалы үшін айталық екі миллион теңге тауып жүр и ол өзі зона комфортада жүрмін деп ойлайды зона комфортада жүрмін деп ойлаған кезде енді бәрі жеткілікті ғой енді солай жүреді да бұл былайша айтқан кезде ана ақшаның негізі екі миллион табу қазақстанда 99% адамда олмауы мүмкін да ондай ақша то есть екі миллион айына табу деген 99% адамда тап адамда мүмкін ол ол бұл нәрсе бұл, бұл, бұл нәрсе қуанту керек қой мысалы үшін айталық әлем чемпионы болдың болмаса олимпиада чемпионы болдың сол so, бұл нәрсесені қуанту керек қой өйткені жарысқа қатысқан адамдардың жүз адам қатысса бір ғана адам бірінші орын болатын болса тоқсан тоғыз процент адам оған жеткен жоқ қой анау қалай қуанаы қуанады да ал қарап отырсаң екі миллион теңге тауып отырып қуанбаған адам шүкіршілік ете алмаған қуанса значит ол тағы да соған қарай жұмыс істейді ғой не болады жаңағы зона комфорта ол негізі қалай вообще негізі бір ислам үлкен бар былай айтады да адамның сыртын әдемі адамның сыртын ішін кесіп сыртқа шығарсаң дейді да сезімдерін сырты анау сырты әдемі болғанымен іші жаман болады айтад сырты бүтін іші түтін дейді ғой ана ішіндегі ана сезімдері несі бұл негізі мастанудың мысалы үшін кейде болады бір жарысқа қатысып чемпион болып келесі жарыста ұтылып қалса мынау айтамыз иа анаған мастанып кетті дейміз иә мастану иә ал бізде ақшаны анау екі миллион теңге негізі тәжірибесі бар адамдар біледі ол көп ақша емес бірақ ол анау екі миллионды осы уақытқа дейін оған қажеттіліктен былайша айтқан кезде мұқтаждықтан еңбектен әне, адам бір нәрсе ос керек өткенде айттық қой алтында егер бір нәрседен жалқаулыққа байланысты шығара аламыз ба шығарсақ шығарайықшы ен і соның ссылкасыншы жалқаулыққа байланысты біздің подкастты біз айттық қой иә бір нәрседен мағына көрмесе ол нәрсені істемейді депші ол ана екі миллионнан мағына көріп соны жетті одан кейін енді аса алмай жатыр мысалы үшін неге өйткені мынау көп деп ойлайды то есть ол мынаның уже былайша айтқанда несі кетіп қалған ғой құны құны кетіп қалған да ол жетеді ол менсінбеушілік ол түрден оны айтпайды ол сөзбен айтпайды бұл адам бас екеу ғой қой мысалы үшін ол шүкірсіздігін айтпайды мен шүкір етіп жатырмын деп айтады бірақ ішкіндегі сезім бұл жаңағы мастану жаңағы шы оны менсінбеу былайша айтқанда іштегі сезім ші ана екі миллион енді көп болып тұрады ғой ал біз жаңағы машина ал дейміз анау ал дейміз мынау ал дейміз сонда түсінеді да что мынау ақша соның көп емес екенін екі миллион көбі ақша емес екенін түсінеді да ана мұқтаждығы қайтадан ана өзінің баяғы үш жүз мың теңге тауып жүргені жүз сексен мың теңге тауып жүрген халіне қайтадан келеді да то есть ол екі миллион біреуге көп болған біреуге аз ғой сондықтан да анау сон, жаңағы не деген сені одан да көбірек табуға итермелейді ғой сені сол кезде ә сен екі миллионға алып келген нәрсе саған қажеттілік еді ғой иә yeah. а екі миллион десе қажеттілің жауып қоады өйткені как будто бір көп ақша аып жүрген сияқты болып жүрсің да иә ал сенде ана шығындарыңды көтерген кезде негізі түсіесің де что оказывается екі миллион көп ақша емес екен деп и ара р бес алты миллион і қараңы аға жаңағы пәтер шетелге шығу немесе көлікті тауыстыру сияқты бір талаптарды қоятын елдің бәрінде қуаныш жұмбай жоқ олар не істеу керек өздерімен өздері талаптарын күшейту керек пе сондай орта табу керек шығар жо ттв ны көріп отырмын мысалы шы көріп отыр қуашиә жаңағыноққұан мырза болсын мысалы шы енді осы мақсат сол болды ғой бұл жерде ше чтобы аналар көрген адамдарда да уже психологқа барсын жаңағы уже өмірнің сапасын өзгертсін деген сияқты ша алдға қарай ұмтылсын деген сияқты егер шын, ол нормально деген нәрсені түсіндіргіміз түсіндгімзкеіп отыр мен айтқым елп өз талаптарын жаңағыдай көлікке үйге қатысты талаптарды күшейту ол бағанағы декларация жазу сияқты болып кетпейді ма бұны енді айтамыз жоқ бұны айтамыз қараңыз бұл жерделе негізі декларация мен біздің айтатын нәрсеміздің айыр, арасындағы айырмашылық біреу ғана декларация общий бәрін айтады бірдей то есть бұл адамның жеке бас қажеттілігіне жеке бас там несіне айтпайды мысалы үшін маған құлаан мырзадан басқа осы уақытқа дейін жеке сабағымды алан может бір он сегіз жиырма дам бар шығар он сегіз жиырмамн может б мен максимум максимум бесеуін айтқан шығамын ол нәрсеніөйткен қалғандарға керек емес қалғандарға мысалы психологқа психолоқа барасаы жеткілікті қалған адамға кейбір адамға мысалы үшін там витаминдерін а витамин о сол витаминдерін жн саған жеткілікті то есть әр адамда келеді то есть іі істеп жатқан әрекет бірдей болуы мүмкін бірақ мынау кастомайд бұл кісіге арналып жасған индивидуалды не ғой рецепт былайша айтқан кезде диагнозы иә диагнозы Ә, жаңағы неге бар барды ә, диагноз бар иә бар жалпы негізі ә, ттб дағы біздің жалқаулыққа және де біздің ментарлыққа ә, байланысты біз негізі екеуі ең аз просмотр алғандар өйткені көбі түсінген жоқ шығар енді осы жерден кейін соны қарасаңыз көп нәрсе түсінікті болады д ментар не үшін керек не үшін сөйлесу керек деген нәрсені вообще мына нәрсені қайтадан ұмытпау керек ортам маңызды орта маңызды біз анау неде мына нәрсені марғұн аға жақсы айтады Ba, сенің қазіргі ортаңң сендегі жоқ нәтиже болатын болса айталық сенің қазіргі ортаңы бәрі жүз сексен мың теңге айлық алатын болса бе, ол жерде ұнап жүргеніне қарағанда жаңайды, ғой ол жер таныс және үйреншікті ғой қауіпсіз жер ғой mm -hmm. сен айталық бір ә, бөлмеде отырмыз свет жанып тұр бәрі әдемі ана жерде қараңғы бар, Есен жағы бар, сесен, э, бар, жағы? бар Көнін, сен қарағы жаққа е барма дейсің ғой ол жаққа неге барма дейсің өйткені сен ол зиян тиіп кетпесін анау ә, қорқыныш иә ә, менің достарым менің ортам әке шешем мені артқа қарай тартып жатыр деп кейбір адамдар айтады да артқа қарай тартып жатқан жоқ ол өзіне үйреншікті өзі үшін қауіпсіз зорнадан шықпа деп сені жаны ашып жақсылық айтып жатыр ол адамдар міндетті түрде жаман емес иә ниеті жақсы ниеті жақсы қорғайыншы деген ниеті бар бірақ жүз сексен мың теңгеге байланысты бірақ сенің уже не істеу керексің орташа табысы бес жүз мың адамдармен араласқан кезде оларға уже анаған мынау кісіге қараңғы болған таныс емес болған жер ол кісілерге таныс та и ол кісілер сені шақырады бері қарай кел мына жақ жақсы деген сияқты тапшы иә сонда сен көтерілесің сонда анау енді ортамды ыі білмеймін айтып келеді ғой аданың психикасы мен ойлаймын екіншісі ортам ғой осы сұрақа қарашы мен марғұлан өзіне де қойғым келеді ол сұрақты бірақ мынандай ғой мысалы сен ортаңның иә орташа табысын аласың дейді ғой мысалы жаңа сен үш жүз мың ба қанша дедіңіз тауыпжүрген болып д жү сексен тауып жүрсе жүз сексе тауып жүрдің бес жү мың арасына бардың сеі өседі деген сияқты а әсері болмай ма ана бес жүз мыңтауып жүргендедікін жүз сексен түсіп жоқ болмайды орта мындай болса неге түсіп кетпейді өйткені олар өйткені орта сондай мысалы қарашы жүз сесе мыңдар келді ана ортаға ұмтылып жоқ жоқ бір бір бірлеп болады егер мынандай ғой бір сен мысалы бір ортаға кірдің ол жерде сенен бәрі көбірек табады мысалы иә егер көбісі табатын болса сен не сол ортада немесе кетесің любой орта заңдылығы сондай мысалы егер қиын болады шыдасаң көтеріледі біраз уақыттан кейін міндетті түрде кетіп қалсаң көбінсе құлайды көбінесі өкінішке орай сол жерге ортаға кіреді да ана жердегі аналармен жарысуды ана, некомфортно болып кетеді да и өзінен кетіп қалады көбінесе адамдар осы жерде біздің ортада көп болды сондай адамдар шы келеді қосылады сүйтеді біраз уақыт біздің қасымызда жүреді да ана скоростьқ ілесе амайды и өзі қиналып жатыр да ана табысын жеткізе алмай жатыр д сол моментте қайтан бұрынғы ортасына оралады мен осы жерде бір нәрсе айтсам боламы айт берші бүгін ашып жатыр айтыаыз айтаңыз бағанағы қуанш мырза ой мерек мырза айтып жатыр ғой айта берсем тыдотыр ұмытып қалғансыз ғойн жоқ есіме түсті бағанағы бір ортаға кірген кезде жаңа айтып жатыр ғой жарысып кетеді деп мен тура сондай ортаға кірген кезде мен мынандай тактиканы ұстанатын едім мен ана ортада біріншіден өзімнің әлсіз екенімді мойындайтын едім иә жарыспай аналармен ше келетін едім мен ә, аналарды мойындап сол ортаны шы м молодцы жігіттер мын сендердің жасап жатқандарың деген сияқты бірақ енді оны андай керек емес молодцы жігіттер сендер сияқты болғым келеді анау мынау емес просто оны түріңмен өзіңнің іс иә yeah. ішіңмен мойындасаң ана орта саған ашылады негізі өйткені біздің ортада өздеріңізде білесіздер ғой біздің ортада бәрі керемет ақштап қойды ғой бар ғой ондай адамдар да бірақ олар несімен бізге ә, жағалған ол, ол кісілер бізге приятно жүрген кезде может там баняға барамыз футболға барамыз осы кезде ә, ол адамдар өзін дұрыс ұстай алған да көп ортаға барған кезде адамдар жарысып кетеді немесе тура сол адамдар сияқты түр көрсетеді да бүйтіп өте жақсы сен кімен жарысасың өзіңмен деңгейлес адам жарысасың сен например қазір головкинмен бойға шығасың ба десе шықпайсың болмаса хабибпен боласа магрн түсініті тағы неге екеуі сен бірдей емесіңда о сть сен ана жерде ортамға сен қарашы басқа ортамға бардың өзінен жоғарырақ жүз сексен мың теңге тауып жүрсің бес жүз мың теңге ортаға келсең сен техникалық түрде жарыса алмайсың ғой сен негізі бұл кеңес адамға аудиторияға қалай әсер еткенін бақылауға тырысамын да себебі мынандай дүниені байқаймын адамдар жаңағы жоғарыақ ортаға бару керек деген идеядан қандай әрекет болады ана жоғары ортаға ұмтылып жатқандар өте аз олар өз ортасын жек көріп кетедін өзінің қазіргі бар ортасын Адай, О, нормал, мен ада. одан жоғарымын мен алар, мен араласпауым керек деген ол қаншалықты осы жерде мысалы мен бұрын сөйтіп ойлатынмын мысалышы мен әлсіздердің арасында мықты болғаннан гөрі мықтылардың арасында әлсіз болғаным жақсы да вот сол кезде ғана мен өсе аламын ал егер мысалы өзімнің ортамда мысалы егер саған бағанағы нәрсе ғ басындағы айтқан нәрсе егер сол орта ұнап жатса саған yeah, yeah. проблема жоқ бірақ сен қазір ана ортада өспей жатқаныңды мысалы сезіп жатсаң онда не неғып жүрсің ана жерде саған ұнамай жатса сол жер ше сондықтан вопрос осы жерде ғой тағы да келгенде тағы ұнай ма ұнамай ма ұнай ма жүре бер бірақ егер саған жаңағыдай өзің көңіліңнен толмастан бірақ сен ештеңе істемей жатсаң онда вопрос сенде он басқа қ сенің аудиторияң сенің араласатын ортаң мысалы үшін айталық анаша Ө... шегеді мысалы үшін айталық енді ол жерден кету заңды нәрсе ғой енді сен түсіндің қазір оказывается анаша шегіп керек емес екен немесе барып жұма сайын ішеді мысалы үшін енді ол кету ол нормальный нәрсе ғой ол то есть кету жаман деген нәрсе емес қой деймін да то есть ол мен ойымша ол жерде ақша таппайды деп қана кету мүмкін да жоқ ыыы ескенер мырза бұл жерде кету кетпеу деген вопрос даже болмауы да керек сияқты да ол өзінен өзі қалып кету керек сияқты болды меің ойымша Ұл, ұл, ұл адам ол отса, эго, дүріс, нау, Ұйткені, онда, ұл адам ойланып жатса бұл эго дұрыс мен мына мыналармен араласпаймын мыналармен болмаймын деген өйткені ондай ортадан ол адам автоматически просто бір ана дамыса ол и так жоғары көтеріліп қарады аналар өзі и так мытылып кететін сияқты да ұмытылса ұмытылмаса кейбір мен көп адамдар білемін со шін ұмытылмайы бірақ там бірақ, жақсы араласа мысалы үшін кім бар өткендегі бір миллиардер марғұн аға салды ғойконны спорты бар мен алпыс жасымды жасаған кезде маған жақын ең жақын стол дейді менімен бірге оқыған сокурсниктерім болды дейді енді ондай еместе де бар ғой то есть как бы миллирдр бола тұра мынай теңе айтып көрейінші мысалы бір жігіт бйтеп айты д мен ортасын ауыстырамын мен қзіргн ортамн араласпайын неге десем өйткені бұл орта дейді да Енді өзім маймын деп тұр ғой бұлар мені шіртеі маған кері серетеді дейді жаңаы арақпен босын анамен болсн темекі босын мен басқа ортамен баруым керекін дейді егертура осы теңеуді жалғастыратын болсаң онда сен басқа ортаға сен құмлақсың олар неге сенмен аралау кек ден сұрақ ту асад енді айды бл тақырып қоғақойы ақырынанклеі мысалы қараңыз мен бір ортаға келдім ана ортаның озғап қозғап алып қоғамы айтып айт несі шегі жоқ сияқты да бәрі шешініп жүріп алып аыпжаңағыдай маған қарамадар деген сияқты ғой сіз мынандай ғой қараңызшысқ тиктоктатұр сексен пайызы бар мысалы енді біз өткенде бұл бағдарламаға уже бірінші рет айтып жотырмыз да бізді көріп отырған адамдар өсемін деген адамдар иә дамимын деген орта абайдың анада омар жайлы айтты ғой менің айтқан жазған нәрселерім олар бәріне арналмаған деген сияқты ш яғни бұнда и көп адам көрмейді бұны көретін адамдар қазір болс екі жүз мың адам иә yeah. бұны көретін адамдар ол уже уже же дамимын деп ізденіп жүрген адамдар ғой іріктеліп келгендер иә yeah. олар ары қарай өсемін деп отырқан адамдар егер бұл егер өсем өсемдегі... иә yeah. егер ол ондай ой болмаса бұл көрмейтін еді бұны сондықтан біз оларға ары өсу жолын көрсетп жотырмыз да ен сұрақ жаңағы ақшаға қатысты мысалы мен бір ортаға келдім табысым сол ортада ең аз ана ортаға қараймын ол маған ол факт қой енді етеді менің табысым өсе бастайды ыыы ә, енді ә, мынандай бір мысал мен мысалы сенбі жексенбі жүгіре бастадым да енді сенбі күндері сосын бір орта тауып алдым жаңағ жүгіру үшін бірге алар бұрыннан жүгіріп жүрген кәдімгі спортсмендер алармен жүгірген кезде бағанадай әсер болады ақшаның әсері сияқты сен жарысасың қалып қалмайын дейсің ең болмаса соңғы келмейін дейсің ғой сөйтіп ортаншы болып келесің ортаншы и бір күні ой келді күнде мысалы апта сайын тұрып жүгіру қаншалықты ол менің қалауым егер мен ешкім бақыламаса сыртқы факторлар жаңағы стимуляторлар болмаса мен өз бетіммен шығып жүгіре аламын ба деп ше сөйтіп олар жүгірмейтін күні жексенб күні шығып жүгіріп көрген кезде а басқа адам жүгір мүмкен сөйтсең жоқ ақиқатың шығады да ақиқатың шығады қаншалықты мен ойлаймын да бұл жерде бағана ортаның әсері сөзсіз күшті бірақ ол бағанағы бір сыртқы ортаның әсеріне тәуелділікке масылдыққа алып келмейді ма деген сұрақ бар да олар болмаса мен таба алмаймын да тура сол анда ғой мысалы курс біткен кезде мен ол ақшаны таба алмай мысалы орта деген ол саған сыртқы әсер етуші мотиватор ғой мысалы мен ең бірінші тренер болсын менің ортам болсын бастап кезінде мен какой то бір деңгейге жеткенге шеін маған көмектеседі да иә yeah. түсін атсыз ба одан мен оларсыз ақ спортпен заниматья е беремін ар қарай со yeah, so, сіздің айтатыныңыз бар ғой yeah. сыртқының ішке айналу yeah. сол үшін орта не істеу керек деген сұрақ ортаның вот әсері солғой бастап кезеңдң сен бір тез тез көтеріліп кеткенге дейін мысалы да ары қарай уже сен бір деңгейге жеткеннен кейін сен уже ұж болды ол уже жолды білесің сен ортамен бірге былай ғой жалғыз өзің анау қараңғы жер орман арқылы өткеннен гөрі бірге ортамен бірге өтеміз қателесеміз бірақ ереліге жетсек болды одан кейін мен оның жолды білемін ғой одан кейін жалғыз да өте беремін ол жолмен менші. қарашы енді мәке і бизнес клубтағы қазір кез келген мүшені шығарып тастаңыз олардың табысы құлайды ғой қазір иә ал енді сол құламайтындай қылп стеуге болаы ма жоқ ә, енд не не үшін ол ондай шешім қабылдау керек мен шығуым керекшынме не шін ондай сұрақ қояғ егер маған ешкімені шығарып жібермей жатса маған осы жерде ұнап жатса мысалы ше мен неге өзім өзімді қинап анау қиындықты создавать етуім керек өзіме зона кофорна шығып а тәуесіздікке ұмтылу үшін ау тәуелсіз а мен мына жерде так тәуелсізбін ғой осы жер мен кім қинап жатыр бұл жерд мен қинап мен ортаға қосқан жоқпын мен ешкім мысалы шы ішкі мотивацияға ішкі мүмкіндікке айналған жоқ қой жоқ а мен жалғыз не үшін жүгіруім керекпін деймін де егер мысалы мен ортамен бірге бәрімізбен жүгіргенде мысалы мені нәтижем жақсы болатын болса тур де франс онда неге жалғыз өз адамдар велик айдамайды тур де францда командовай дейді ғой и жалғыз өрс ұтылып қалады айт жалғыз ұзаққа бара алмайтын еді д ағашы сондықтан мен басқалармен жүгіріп жүріп даже ұзақ жерге жүгіріп қойғанын өзім байқамай қаламын да негізіші жоқ сол үшін о ортаныке байланысты ғой иә егер адамға жалғыз өзі жүру комфортно болса жүре берсін онда проблема жоқ маған ұнамайды мысалы үшін еш жерде мен жалғыз өзім тамақішім бар ғой сол иә бұл да психологпен сөйлесу керек ен негізі не үшін ә, ондай екенін ше ә, болады бірақ кім қайда деп жазасыз иә мен там мен азан тұрып айтамын ә, е кім қайда жүр ана ану затр ұытап жатса оятып алам н тұыңдар у кеттік кеттік еген завтраке барамыз қазір ана локдаун бон жүре алмай бірақ сондықтан менің да әр адам өзінің табиғатына қарау қой бәрі ондай емес қой ұн бұры сізге ұнаса бұрын мен бұрын мен бизнесті жалғыз өзім істегім келетін бүкіл нені өзім алғым келетін мысалы жауапкершілік емес бүкіл табыстың бәрін жалғыз иә жетістікті да атақ несіше а кейін түсіне бастадым да керісінше партнермен бөліскен сайын көп немен еістеген сайын сен одан да көп таба алады екенмін сізде ондай ой сезім болды дегенге сену қиын екен ол и шынымен вот мен сондай болғанмын одан кейін о бәрі л ең бастап кезеңде көбнесе кәсіпкерлер содан бастайды жалғыз өз істегісі келеді а кейін опытный кәсіпкерлер байқасаңыздар бір жобаға қосыла салады бір жоба оа кейін инвестор болып кіре салады партнер болып кіреді кейін сенмен бөлісу проблема болмайды да ан жетістіке жеткен компанияларғ iпоға Fu... шыққан компанияларды зерттейді ғой сол кездегі ең көп арасында елу процент па сондай екі адаммен құралған алпыс қойдың алпыс қойдым иә екі адамға құрылған то есть партнермен құралын партнермен құрылған и одн кейін бір жиырма үш процет бір адам бір дамқұрылған одан кейін үш адам құрылған сондықтан мен ойлаймын бұл жердегі жаңағы именно бірнеше болып ол адамның бастапы кезеңдегі жалғыз өзім деген ол менің неувернностьм болды кезінде негізі шынымды айтаын өйткені ол бәрін анау қызғаныш деген ол деген ғой негізі өзімнің ішімдегі ше ту мәке бұл егер сен өзің жалғыз өзің байып кеткің келсе значит сен неувереный адамсың жоқ мына психологқа бару керек ол жалғыз өзім жасаймын деген ол андай ғой основательмін мен ғана владелецмін анау кезінде қалып қойған ғой осындай магазиннің несі деген сияқты ше иегесі деген сияқты а бірақ қазіргі реалиді қарап жатсақ успешный бизнестерда ә, ең малы процентпен ә, мысалы бір бизнестен 100% процентті игергеннен гөрі лучше жүз бизнес там малы бір он процентмен болса одан көбірек табады екенсің <music> мықты мықты тұжырым шықты сол кезде иә яғни зона комфортада өскің келсе ауыстырғың келсе ортамен бірге ауыс ортамен бірге жүрген кезде қатты білінбей қалады иә зона кмфорт кеңейді иә кеңейп кетеі автоматически бірақ ол жаққа ол жаққа барған кезде ол жаққа барған кезде жарыспай кеңес сұрасаң біз ана айттық қой адам жарыс как будтоо біз ұтылдық та қарасақ маридесалды білген де жоқ қой жарыс жарыстаң жаман өзеі енді өзің айттық қой неге айта бересің он ескендар мырза жаман көздарңсың келесі клген қонақпен ауыстырайық ауыстырайы ескндер быра клесі жлы қайтатан түркістанға келесібасқажа қаскеленге кетеді қаскелеңгед жоқ басқа не бар план бар бішкекке кетеді ташкент ташкент самарқанд сондықтан да жоқ ыыы ә, шынымен де жаңағы не, не айтып отрқанымыз жарыспай негізі бар ғой анау бір өмір қиын өмір ә, бір қасқырлардан тұрады ә, сен мықты болуың керексің деген дүние танымның өзі де негізі проблема ғой негізі ешкім жарыспай ақ наоборот бұл дүние бір бірімізге көмектесу үшін жақсылық жасау үшін деп келгенде ол да бір дүиетаным әдемі дүниетаным ғой сол кезде се бөлісуден де проблема жоқ көмек сұрудан да проблема жоқ көмек беруден де проблема жоқ сондықтан да ана қайттан айтлемін бұл қатып қалған нәрсе емес жалпы дүниеде өз өмірде айтады шынымен де жаңағы алла ғана өзгермейдіш қалған бәрі өзгереді таудың размері де өзгереді мұхиттың көлемі де өзгереді галактиканың да көлемі өзгереді адамның бет әлпеті бүкіл ой, осы, салмаға салмаы салмағый өзгереді иә ой өзгереді алты айда бір бүкіл клеткалар өзгеріп шығады сондықтан да сіздің көзқарас мысал үшін ақша табу қиын болмаса ақша жаман немесе ақша жақсы там білмеймін шығын жаман деген көзқарастың да ол өзгеруі нормальный нәрсе да оны н кім конфуцийдің әдемі сөзі бар только идиот не меняет свое мнение дейді да то есть ой өзгерту бұл а -а -а, даналықтың бірнесі, де? бір нерсі да бір қарап отырсаң нормально өзгереді өйткені алдында айталық сен ә, бір ә, мағлұматтың аздығынан бір ә, тұжырымға келдің да бірақ жаңа бір мағлұмат келген кезде ол тұжырымды сен ә, өзгертпесең ол қырсықтық қой даже сот болған кезде де соттың үкімі шешіліп қойса да жаңа ана айтады ғой в связи иа в связи новоткры обстоятельствами деп қайтадан соттың шешімі де өзгереді да даже қарап отырсаң сондықтан да бір нәрсеге көзқарасты қайта қарау өзгерту бұл әлсіздіктің немесе андай бір болады ғой бізде несерьезность дейді ғой одан емес бұл сен керісінше кемелденгенің бәлкіде ойыңның толыққанды деп қарау керексқ әдемі айттыңыз иә әдемі айттыңыз жалпы бүгін примерно ашуға тырыстық деп ойлаймын иә зона комфортаны несі бойынша мырзалар рахмет күшті не болды сұхбат болды ұнады қуаныш күшті күшті аштыңыз жақсы мысалдарыңызбен ескендір мырза қуаныштымыз қайта оралғаныңызға қатарымызға осы жерде осы жерге көрген болса біздің бір тик токта біздің немізді айтады біздің бағдарламаны ашып дамытып жүрген қателеспесем қандай аккаунт 99 сөздің тоқсан түйіні деген бір керемет аккаунт бар екен осы жерден рахмет айтқымыз келеді красавчик красавчик жігіт екен жаман комментарилермн қырылып жұр ғой қуанышымызға қарамай ақ қойса жйкенше ұрысад молодец иә жұмысыңызды жалғастыра беріңіз мы как бы наблюдаем за вами дегендей сондықтан да керемет бұл жақсы контент айтады ғой жақсылықты жасау да бір сауап жақсылықтың таралуына да үлес қосқан ол да бір сауап сондықтан да біз ана осы кейбір кісілер айтады жаңағыдай отырып алып жаңағы бірнәрсе істеп жатыр ғой деп ше айтамыз да бұл жобадан бізге табыс ровно нөл вот ровно нөл ны еще бұның бұны астына астында комментарий оқып көрсеңіз біздің сататын нәрсеміз нөл теңге ғой то есть ровно бізге табыс нөль теңге сондықтан да бұл біз істеп жатқанымыз шыныменде қаралым кейбір кісілер жақсы комментарий көремін ә осындай бір видеолар жаңағы трендке шығу керек қой дей енді трендке шығады шықпайды ол ана абай айтпақшы қаласаң ал қаламасаң алма мен өзім үшін жазамын дегендей біз шыныменде дамыса екен дамимын өсемін өнемін деген ортаның сол адамдарға деген құрметімізден сол кісілерге қызмет жасап жатырмыз аз ба көп па бөлгенге қажет көреді иә иә қажет емес болса кейін көреді бірақ бірақ қажет екен түсінгенде көреді иә уақыт келгенде көреді өткенде жаңағы түркістанға барғанда қалай танып жатыр ма бар ма аудитория мен таңқалғаным шынымен ыыы енді алматыда мүмкін көшеде көп жүрмегеннен кейін ба түркістанда күніне бір андай екі үш адам келеді амандасады андай бір ілтипат білдіреді да жоқ хит, ә? хит болғанда андай ғой бір қызығы андай емес ше бүйтіп селфи түсіру ондай емес жай ғана бүйтіп а рахмет негізі ттб ның бар ғой аудиториясы ұнайды маған жоқ анау ма... несі басқаша отношениесі махаббаты сыйлық шығып жатыр сыйлық шығып жатыр иә yeah, сондықтан ны көріп жүрген ттб ның фанаттары сіздерге ризамыз красавчик ә yeah, мен мынандай бір ой келіп жатыр қалай ойлайсыздар мына біздің енді қателеспесем он алтыншы он алты он алтыншы шығарылым екінші сезонда бітуге өзі көп қалмапты ғой қалай ойлайсыздар егер біз мөрч шығарсақ әдемі мүрч мә мөрч шығарсақт мерч мерч деген ол киім киім иә айтып қойыңыз тек қана киім емес то есть жазуы логотипі бар может киім может зат иә может яғни осы ттблықтар екендігін білдіретін бір нышан иә сол бір тұрақты көрермен екені бір нышан егер сондай бір мерч болатын болса қанша адам алатын еді бір сұрақ пожалйста осыаға не керек еді иә бір фуболка кружка айтса иә соны бір жазса болады бір біз біз қарап көргенге маған бір қызық сияқты өйткені ә, бір әдемі ұна әдемі ғой бүйтіп анау ттб деген ә, кружкамен ттб көріп жатырсаң маған иә шй ананы ана, кіргізу керек сияқты ғой негізі анда бір болад ма кадр ескендер мырза өзінің әнеу күнгі кінәсін сезіп жауапкершіліксіздстндесо жауапкершілігі сіздігінің ақысы ретінде бірдеңе алып келіпті бізге сыйлық ретінде түркістаннан түсірілімде студияда болса болады былай like кезде сіз кабинетіңізге тұра берсе әдемі бір сыйлық екен мен бұдан былай анау партнягин істегенде бар ғой қызығатыншымн әкеші алойба саған әдемі болы мынау біздің төртеу төртеу түгел болса деген ә, бағдарламаға болған алғашқы сыйлық қабыл деп қабылдайық ә. бұдан былай біз сыйлық алуға ашықпыз жоқбір андай сыйлықтар андай бағалы болудан қатты маңызды емес осы біздің бағдарламаға болсын сыйлық болатын болса біз көрсетіп тұруға пол чудис болайын деп жатырсыздар ғой иә полюес болғанда колбаса бір нәрсе емес ондай емес варене арее емесана бір былай не бар ғой үшінші сезон құдай қаласа болып жатса сол жерде бізде бір студия болады деп ойлаңыз сол жаққа бір қолданатын интерьерге қолданатын заттарыңызды берсеңіздер сыйласаңыздар бір қуана қуана ттб музейі деген болып кетсе қалай болады әдемі әдемі сондықтан ескар мырза рахмет алла разы болсын керемет сіздерге рахмет осындай мүмкін мндетті түде енді әр жолы жәнек мырза енді әдемілеп қойып қояйық әр жолы осы сондықтан бүгін керемет болды одан бөлек одан бөлек бүгін қандай сыйлық береміз ескендар мырза сіздің ұятсыздығыңызд жауапкерсіздігіңізді ынауғана жоймайтын сияқты өткенде ол өте бір опасыздық болды не то что жауапкерсіздік сіздің кесіріңізден қалай болды ақталмай ақ қояйын немене аталасыз құрсын ол факт қой онда былай істейік бүгін бір сыйлық берейік қандай сыйлық берсек болады пост жазған дұрыс шығар иә пост жазған дұрыс шығар и ғой құрметті не сыйлық бересіз сғн байаысты көреміз ғо бірінші пока пот жаза берсін мынандай мынандай бір не бар біз енді жүз мыға жетсек пе деп жатырмыз енді любой адам генерал болмайтын сала салдат нашар солдат дегендей біз енді генерал болмасақ та әзірге бір күміс жаңағы кнопканы алсақ па дейміз ол енді шынымен де мен бір баяғыда бір үміт даже үміт етпейтін бір нәрсе еді қазірміне жақында уже көзіміз есімз орнымызға келіп атыр сондан бір көмектесе жібреңіз ен ейтвительно қаңз біз сіздер үшін аянмен бүкі әреімізі сырымызды бәрін айтып жатрмыз подарок беріп отырмз осы аытқ қарасам қатаман миллион кеіп т неге сыйлыққа шы анау мынау кітабы бар басқасы бар несін қарасаң ә, мақсатымыз не мақсатымыз сіздерге пайдалы болу енді сізде осындай бір қоғамның осындай үлкен бір коммюнитидің ә, мүшесінің көбеюіне қаласаңыз өкені шынымен де бір пост жазып осы подписка жағынан бір көмектесеңіздер біз өзіміз жай жай келіп жатырмыз өйткені құай құырса бір екі рет үш рет кетірсек уже нормально болып қалу керек бірақ сізде есен мызаның кетпейтін деп қаласаңызда бір поддержка берсеңіздер болады сыйлық қандай болады бүгін бір әдемі сыйлық не берсек болады екен иә давайте келесі нге дейін алла қаласа бір ттв ның бір екі мерштарын дайындайық м телефонның сыртынан чехол ма мысалы иә бір иә м иә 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 соларды ә, берсек болады несімен yeah. өзіміз жібереміз мысалы арасынан таңдап yeah. бір жақсы жазған жаңағы ә, ә, постты mm -hmm. солардың арасынан өзіміз ә, бір ә, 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 ескендір мырза бүкіл жауапкершілігін танытып соны таңдайды в общем қараңыздар он адамға он адамға біз белгілі бір мөрші жасаймыз да yeah. ол шынымен чехол болуы мүмкін б бокал болуы мүмкін футбол болуы мүмкін кепка болуы мүмкін коробкаға салып берсек болады иә иә коробка көреміз әртүрлі нәрсе болады сондықтан да он адамға мынау хештег бойынша жазған посттарыңызды қарап ескендір мырза өте үлкен жауап аса үлкен жауапкершілікпен қарап отырады әрине ол кісілер міндетті түрде тбға енді бұл каналға қуаныш ымбай деген каналға подписанный болу керек оны тексереді жәнек мырзалар иә сіздердің жазған жазылмағандарыңызды және жаңа пост жазыңыздар и постта бағанағы а, нені айтсын иә өздері түйген осы не қатысты не үшін не үш н не үшін жазылу керек деген және бұл каналға не үшін жазылу керек деген сияқты жаңағы ойларыңызды айтыңыздар басқаларға жарнама болсын және бізге де пайдасы тисін и сіздің де басқалармен пайдалы білімді бөлісуіңізге ат салысыңыз иә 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 бірақ посттарыңызды yюuтубқа каналға жазылу тегін екенін еске сессеңіздержақсы болаы өйткені көбі платый деп ойлап қалған сосын снадан алған пайдасын жазады ғой қысқасы иә пайдасын жазады сыйлығымыз сол әке бүгін әдемі болды әдемі болды Сіздер ой бөліскен сіздерге рахмет көрген көрермендерге рахмет келесі бағдарламада жолыққанша